Саламатсыздар ма? Біз сіздермен бірінші емтихан талдаймыз. Біз 69-61 нұсқаны талдаймыз. Бірақ та 69-62 нұсқада тура осы есептерді өздерінің кітапшаларынан іздеп таба алады. Олар орнымен ауыстырылған. Осы есептердің барлығы орындармен ауыстырылған. Ал, ендеше бастайық. Бірінші есеп. Бізде амалдарды орындау берілген екен. Ендеше бұл жақта біз амалдардың реттілігін жазып шығамыз. Ең бірінші жақша орындалады. Екінші жақшаны орындаймыз. Үшінші бөлу амалы. Төртінші мына жақтағы көбейту. Бесінші бөлу. Алтыншы қосу. Жетінші азайту амалын орындаймыз. Ендеше бастайық. Бірінші амал. Бізде жақшада 3/4 азайтылған 3/2 берілген. Біз бұны қалай азайтамыз? Біз ол бұл бөлшектердің бөлімін бірдей қылып аламыз. Яғни 4 пен 3-ті біз 12 келтіреміз. Ол үшін 3 беремін. Екінші бөлшекке 4-ті беремін. Тоқтауыш көбейткіштер. Сонда бізде 3/12 3 шығады. Және азайтылған 12 8 шығады. Осы кезде мен 3 пен 8-ге қараймын. Егер олар азайтылмаса, онда біз мұны араластанды басқаша ауыстырамыз. Яғни 3/1 1/1 беріледі. Сонда ол жерде 2/2 қалып қояды. Яғни 1/1 деген астындағы 12 саны үстіндегі 3-ке қосылады. Сонда ол 15 болып кетеді. Азайтылған 12-ден 8. Сонда біз 2/1 мен 0/1 азайтсақ 0/1 2/1 12-ден 15-ден 8 азайтсақ 7 болады. Демек мына жақшада бізде 2/12 7 шықты. Енді келесісін орындаймыз. Келесі бізде екінші жақша. Яғни 2/18 5-тен азайту керек 36-дан 17-ні. Тура солай бөлімін бірдей қылып алу керек. Ол үшін біз 18 пен 36-ны 36-ға келтіреміз. 2-ден беремін. Сонда 2/36 10 шығады. Азайтылған 36-дан 17. Тағы да қараймыз. 10 мен 17 азайтылмайды. Демек бізде 2/1 1/1 алып тастаймын. Яғни 1/1 қалады. 1/1 деген 36-дан 36. Яғни 36-ны үстіндегі 10-ға қосамыз. Сонда бізде 46 болып кетеді. Астындағы бөліміндегі 36 өзгермейді. Азайтылған 36-дан 17. Сонда бізде 1/1 мен 0/1 азайтқанда 1/1. 36-дан 46 мен 17-ні азайтқанда 29. Екінші жақшаны шығардық. 1/36 29 екен. Енді біз бөлу амалын орындаймыз. 2/1 3 дейді. Демек 2/5 8. Онда 2 деген санның астына 1 жазсам, 1/2 көбейтілген 8/5 деп орналастырамыз. 2 мен 8-ді қысқартамыз. 4. Және жауап бізде 4/5 болады. Мына жерде бізде 4/5 шықты. Енді келесі бізде амал көбейту 3 екен. Яғни мынау санды 2/12 7-ні 3-ке көбейтеді. 2/12 7 көбейтілген 3. Яғни біз бұл аралас санды бұрыш санға айналдырамыз. 12-ні 2-ге көбейтіп 7-ге қосқанда 31 көбейтілген 3. 3 деген санды көрсек, астына 1 жазуымыз керек. 12 мен 3-ті қысқартамыз. 3-ке 1 және 4. Сонда жауап бізде 4/31. Ендеше мына жақта бізде жауап 4/31 болды. Оны алып тастаймыз, өйткені оны қолдандық. Келесі 5-ші амал бізде бөлу амалы. Яғни мына жерде мына берілген санды біз мына санға бөлеміз. Сонда 1/36 29-ды бөлу керек 18-ден 65-ке. Аралас санды бұрыш санға айналдырамыз. 36-дан 65 және бөлу амалын көбейтуге ауыстырып, санды орнымен ауыстырамыз. 65-те 18. 65-тер қысқарады. 1, 36 мен 18 қысқарады. 1 және 2. Сонда жауап 2-ден 1 болды. Мына санды алып тастап, орнына 2-ден 1 деп жазамын. Енді бізде 6-шы амал, ол бізде қосу.
Yani mına jaktan çıkkan san men mına jaktan çıkkan sandı kosamız. Sonda 4'ten 5 pen 4'ten 31'de kosam. Cevap 4'ten 36. Yani 36'ın 4'ke bölgende cevap 9. Şimdi yani sonu amal bizde azaytu. Osından 2'nden çıkkan cevap 9. Sol 9 degen cevaptan biz azaytamız 2'den 1'de. 9'dan azaytamın 2'den 1'de. Yani 9'dan azaytamın 10'dan 5'de. Sonda cevap 8.10'dan 5 boladı. Келесі есеп. Екі таңбалы екі ең кіші жайсан және ең үлкен жайсанның қосындысы. Ең кіші жайсан ол бізде 11 деген сан, екі таңбалы. Ең үлкен жайсан ол бізде 97. Осы екеуінің қосындысы 108 болады. Келесі есеп. Теңсіздікте А-ның орнына қанша цифр қойға болады дейді. Bizde 3400 belgisiz 5 bolıp tur. Budan ülken, budan kişi sandardı tekserimiz. Yani 3426'dan kişi sandar. Demek mına jaqta 2 tursa, mına jaqqa bu kişi bolğan üçin odan kişi sandar keled. Yani 0 keledi, 1 keledi, yani 2'nin özi keled. Sebebi 2'ni koygan kezde 25 boladı, mına jaqta 26 boladı. Yani teksizlik tursa orındaladı. Sol üçin bizde osı 3 cevapta ala alamız. Cevap 3 0 koyğa boladı. Kelesi 1-den 99-ğa deyingi jay sandar arasında neşe jıp san bar dedi. 1-den 199-ğa deyingi jay sandar arasında neşe jıp san bar. Endişe bizde 1-den bastap 199-ğa deyingi sandarın içinde neşe jaysan bar ekenin sonu tabamız. Neşe jıp san bar. Jaysandarın arasında. Yani jaysandar tervalı gerek. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 deyip kete beredi. Biz biletindey bu jaysandarın içinde tek kana jalgız jıp san boladı. Yani 2. Sol üçün jaysandar arasında tek kana jalgız jıp san boladı. Ол бізде 2 деген сан. Демек, неше жұпсан бар дейді? Бір жұпсан бар, тек 2. Жауап А болады. Келесі 5-ші есеп. 120 мен 156 сандарының ең үлкен ортақ бөлгішін табыңыз дейді. 120-ның және 156-ның. Осы екі санның ең үлкен ортақ бөлгіші. Демек, үлкен сандар тексереміз. 16 деген сан бізде 120-ға бөлінбейді. Демек, жауап болмайды. 12 саны 120'a da bölünedi. Yani 156'a da bölünedi. Sol için bu en ülken bölünetin san. 2'ne de bu bize cevap boladı. Neyse biz jay köbetişlerge jiktev amalımen şağırsak boladı. Jay köbetişlerge jiktev 2'ye bölemin 60, 2'ye bölemin 30, 2'ye bölemin 15, 3'ye bölemin 5, 5'ye bölemin 1. 156 san 2'ye bölemin 78, 2'ye bölemin 39, 3'ye bölemin 13, 13'ye bölemin 1. Ülken ortak bölgüş degende 1 deyler çeneyimiz. Sonda 2, tağı da 1 dey 2 var, 1 dey 3 var. Boldı. Kalğandarı her türlü. Demek ostaların köbetinse bizde cevap boladı. Cevap 12. Kelesi, tümedek cevapların kaysısı dürüs emes deydi. Kate demek. Yobısı 1'ye teng deydi. Bu özara jaysan boğandıktan yobısı 1'ye teng. Bu dırs. Bu da 2 özara jaysan 19 ben 20. Demek onun 2 oyası köbetisimen tabılat. Dırs. Yobısı 60 ben 120'nin 60'a teng deydi. Dırs. 2 oyunu da bölünetin ülken bölgüş 60. Dırs. 2 oyası 2 oyunun 60 deydi. Kate. Eğer de mınasan 2 sandı böl alsa onun 2 oyası sol ülken sanın özü bol gerek. Demek kate bizde cevap da. Dürüs emesini taptık. Kelesi 7'de biz belirgen sandarın içinde 3, 3, 49, 7, 9 yani 7. Osının içinde 49 degen sandı 7 boyunca jiktevimiz kerek. Yani 9 sanın 3 boyunca jiktevimiz kerek. Sodan keyin biz kansa 3 yani kansa 7 bar eken anıktaylamız. En sanayımız 1, 3, 2, 3, 3, 4, 3 bar. Demek 3'ün 4 derecesi dürüs.
3-ün 3 dərəcəsi qatı, 3-ün 3 dərəcəsi qatı, 4 dərəcəsi dürs. İndi 7-lər. 7-lər bizə neçə ökən? 1 7 var, 2 7 var, 3 7 var, 4 7 var. 3-ün 7-nin 4 dərəcəsi bol kerek, qatı. 7-nin 4 dərəcəsi dürs. Demək cavab D boladı. Kelisi bölşekti qısqartıngız deydi. Bölşekti qısqartu üçün biz onu açıp alamız. 8-nin 2 dərəcəsi degen 8 köpeytilgen 8, yani 64. Көбейтілген 22, 7-нің 2 дәрежесі деген 7 көбейті 7, 49, және 54, 66, көбейтілген 63, көбейтілген 2-нің 4 дәрежесі, яғни 2-ні бұлай 4 рет көбейту. 4 және 4, 10 көбейткенде 16 шығады, және 28. Біз сандарды сан түрінде жазып алдық дәрежелерді, енді біз бұларды қысқартамыз. 66 мен 22 саны 11-ге қысқарады. 2 шығады және 6 шығады. 49 мен 28 саны 7-ге қысқарады. 7-ге бөлгенде 7, 7-ге бөлгенде 4. Және бізде 54 пен 63 саны 9-ға бөлінеді. 9-ға бөлеміз 7, 9-ға бөлеміз 6. Және мына жерден өз ара 7-лерді қысқартуға болады, және 6-ларды қысқартуға болады. Сонда бізде 64 пен 16 саны өз ара қысқарады. 16-ға бөлемін 1, 16-ға бөлемін 4. Және 4 сандарын да қысқартып жіберуге болады. Сол кезде бізде жоғарыда, яғни алымында 1 көбейтілген 2, көбейтілген 1, көбейтілген 1 қалды. Яғни жауап 2. Астында бөлімінде 1 көбейтілген 1, көбейтілген 1, көбейтілген 1, 1 қалды. 2 бөлінген 1, жауап 2 болады. Жауап Д. Келесі 9-шы есеп. 2 жұп санының қосындысы жұп сан болады. Төмендегісін оқи, жоғарыда берілген анықтамалардың қайсысы дұрыс екенін анықтаңыз. Табыңыз дейді. 2 жұп санының қосындысы жұп сан болады. Кез келген 2 жұп санды қосып көрейік. Я, дұрыс жұп сан болады екен. Тақ сан және жұп санының қосындысы жұп сан болады. Так, тақ сан мен жұп санды қосып көреміз. Жұп сан емес, бізде тақ сан болып қалды. Демек айтылған нәрсе дұрыс емес. 2 тақсанның көбейтінісі жұп сан болады. 3 пен 5-ті көбейтіп көреміз. 2 тақсанның көбейтінісі жұп сан болады дейді. Қате айтылған. Демек, қате. Қайсы дұрыс? Бізде тек қана біріншісі дұрыс. Екіншісі қате, үшіншісі қате шықты. Онда тек бірді біз белгілейміз. Ары қарай. 10 есеп, жай сандарды теріп жазыңыз дейді. 18 бізде жай сан емес. 22 2-ге бөлінеді. 5-ке бөлінеді, 3-ке бөлінеді, 33 3-ке бөлінеді, 35 5-ке бөлінеді, 39 3-ке бөлінеді, 45 5-ке бөлінеді, 49 7-ге бөлінеді. Мен сізге тастаған сандар жай сандар емес, өйткені олардың басқа өзінен басқа бөлгіштері бар. Жай сан деген тек қана өзіне бөлінетін сандар. Демек 19, 29, 31, 37, 41, 43, 47 жауап болады. Соны тексереміз. Бірінші қатар қате, өткені 25 тұр. Екінші қатар қате, өткені 27 тұр. Үшінші қатар дұрыс. Төртінші қатар қате, өткені 49 тұр. Сол үшін біз дұрыс жауапқа С вариантын, С нұсқасын аламыз. Келесі 11-ші есеп. 3 және 5 сандарына қалдықсыз бөлінетін ең үлкен екі таңбалы тақ және ең кіші екі таңбалы жұп сандарын айырымын табыңыз. 3-ке және 5-ке бөлінетін екі таңбалы ең үлкен тақ сан. Ең үлкен тақ сан керек. 3-ке де, 5-ке де бөлінетін. Және екі таңбалы ең кіші жұп сан керек. 3-ке де, 5-ке де бөлінетін. Бізде екеуінің көбейтінісін аламыз. Екеуінің көбейтінісі бізде 15 болады. Демек 15-тің біз есептерін іздейміз. 15, 30, 45, 60, 75, 90, 105, арғай кете берді. Бізге 2 таңбалы дегені үшін, 2 жақта да, біз тек 2 таңбалыларды қараймыз. Яғни 15-тен 90-ға дейін. Енді тек серек, ең кішкентай жұпсан керек дейді. Яғни 15 деген бізде ең кішкентай, бірақ жұпсан емес. 30 ең кішкентай жұпсан. Демек жауап на жақта 30 болып тұр. Ең үлкен тақсан дейді. 90 ең үлкен сан екі таңбалардың, бірақ ол тақ емес. Сол үшін 75 деген бізде
келесі үлкен сан ол тақ. Демек 75-ті біз жауапқа аламыз. Екі санның айырымын табыңыз. Айырымын азайтынсын. Онда 75 пен 30-ты азайтқан кезде жауап 45. Яғни B болады. Келесі 12-ші сеп. Біз мына жерде A деген әріпті табу үшін берілген сандарды көбейтеміз. 2 көбейтілген 2 көбейтілген 5 көбейтілген 5. 10 және 10 бізде 100 болады. Сонда A деген сан бізде 100. 100-ді 2-ге бөлгенде B саны шығады 50. 50-ді 2-ге бөлсек 25 C саны шығады. 25-ді 5-ке бөлсек 5 D саны шығады. Бізге айтады B және D-ның қосындысын тап дейді. B және D-ның қосындысы 50 мен 5-тің қосындысы бізде 55 болады. Келесі 13-ші есеп. Төмендегі шеңбердің боялған бөлігін ең қысқа бөлшек түрінде жазыңыз. Бізде барлығы бірдей сурет берілген. Бір суретті жазып алайық. Бұл жақта 3-ке бөлінген, соның біреуі боялған. Демек 3-тен бірі боялған. Осындай қанша сурет бар? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз сурет бар. Демек 8-ге көбейтеміз. Сонда жауап Б нұсқасы. Келесі есеп 14. Үшбұрыштың орнына сәйкес келетін санды табыңыз дейді. Бізде бөлімін қараймыз. Бөлімі әртүрлі. Бөлімі бірдей болмай салыстыра алмаймыз. Демек 18, 18 және 9. 9 санын 2-ге көбейтіп 18-ге ауыстырам. Сонда менде шығады 18-ден 7. 3 бір 3 көбейтілген 2 және 18. Яғни 2 3 бір 3 көбейтіледі, 2 9-ға көбейтіледі. Сонда 18-ден 9. Менің жауабым 7 мен 9-ың арасында, яғни 8 деген сан. Демек ол 8 сан шығу үшін 3 бұрыштың орнында 4 тұру керек. Демек 3 бұрыштың орнындағы сан 4 болады. Сонда 4 көбейтілген 2 8-ге тең. Келесі 39 мен А сандарының арасында 6-ға қалтқысыз бөлінетін 17 сан бар. Онда А санының қабылдай алатын ең кіші мәнін табыңыз дейді. 39 бен A сандарының арасында 6-ға қалтқысыз бөлінетін 17 сан бар. 6-ға қалтқысыз бөлінетін 17 сан бар. 6-ға бөлінетін 39-дан кейінгі сан бізде 42. 17 санды теріп шығуымыз керек 6 қосу арқылы. 48, 6 қосамыз 54, 6 қосамыз 60, 6 қосамыз 66, 6 қосамыз тағы да 6 қосамыз. Осы 6 қоса береміз. Сонда 1 сан, 2 сан, 3 сан, 4 сан, 5 сан, 6, 7, 8. Келесі 6 қоссам 90, 9-шы сан, 10-шы сан, 11-ші сан, 12-ші сан, 13-ші сан, 14-ші сан, 15-ші сан, 16-шы сан және 17-ші сан. Осы 17 санды орналастырдық. Енді және бізде ең кіші мәнін табыңыз дейді. А санының қабылдайтын ең кіші мәні. Демек, бізде 39 бен А сандарының арасында 6 қалтқысыз бөлінетін деп тұр. Сонда А санының қабылдайтын ең кіші мәні бізде 139 болады ма, 138 болады ма? 139 болады. Себебі бізге айтты. Осы екі санның арасында деген үшін А саны бізде 138 болмайды. Өйткені 139 мен 138-нің арасы деген кезде 138 өз сан алмай қалады. Сол үшін біз 139 санын аламыз. Сонда бізде 39 бен 139 арасында 17 6-ға бөлінетін сан бар дейміз. Жауап бізде Б. Әрі қарай 16-шы есеп. Фигураның боялған бөлігін ондық бөлшектерінде жазыңыз. Біріншіден, қанша бөлігі боялған? Фигура нешеге бөлінген? 5-ке бөлінген. 5-тің 1, 2, 3, 4-ті боялған. 5-тен 4. 5-тен 4-ті ондық бөлшекке айналдыру үшін бөлімін және алымын бірдей санға көбейтеміз. Яғни бөлімінде 10, 100, 1000 сияқты сандар шығу керек. Біз 10-ға келтірейік. 10-дан 8 шығады. Енді осы ондық бөлшекті біз 0.10-дан 8 деп жаза аламыз. Жауап Д. Келесі 17-ші есеп. 5 пен 13 сандарының арасындағы жай сандардың қосындысын табыңыз. 5 пен 13-тің арасындағы жай сандарды жазып шығамыз. Арасында деген үшін біз 6-дан басталып 12-мен аяқталады.
Жай сандар деген бізде өзіне ғана бөлінетін сандар. 7, 9 жатпайды, 11, 13, 15 жатпайды. Әне 15-ті, 13-ті алмаймыз, себебі оның арасында деп тұр. Сол үшін 13 сан саналмайды. Өткені 5 пен 13-тің арасында 6-дан басталып 12-ден бітетін сандар болу керек. Енді осы екі шыққан санның қосындысы бізде 18-ді береді. Жауап А. Келесі 18-ші есеп. On altı, tört altı, beş yedi. Çin boladı, 27 deyip. Bu sorunda da cevapların kaya mallarını koysa, çindik tör sorunda aladı deyip. Endişe, biz tümündeki amaldar tekserip koremiz. Kosu koysaq, kubitu koysaq, azaytu koysaq, bölü koysaq. Sol kese biz birinci kubitu de orındayız, 24. 16'a 24'te kospas pırın, biz 5'te 7'ye bölü alımız gerek, bölü de orındau gerek. Sonda 5 7-ге бөлінбей қалды, А жауабы келмейді. Келесі келмейді. Келесісін қойып көремін. 16 азайтылған 4 бөлінген 6 көбейтілген 5 қосылған 7. Ең бірінші бөлі орындалады. Бөлі мен көбейтіл келген кезде бөлуді орындаймыз. Сол кезде 4 6-ға бөлінбей қалды, демек Б нұсқасы да келмейді. Келесі нұсқаны орындаймыз. 16 көбейтілген 4, қосылған 6, бөлінген 5, азайтылған 7. Қайтадан қараймыз. 16 мен 4-ті көбейтіп аламыз бірінші. Көбейтіледі. И 6 мен 5-ті бөлген кезде 1/10-2 шығады. Яғни бізде 27 деген нақты сан шықпайды. Сол үшін бұл нұсқаны да алмаймыз. Соңғы нұсқа қалды. Соны тексерейік. 16 бөлінген 4, қосылған 6, көбейтілген 5, азайтылған 7. Яғни бөлу, қосу, көбейту, азайту орындап жатырмыз. Бөлу, қосу, көбейту, азайту. Тексерейік. 16-ны 4-ке бөлеміз. 4 шығады. Келесі амал көбейту. Көбейтеміз. 30 шығады. Келесі амал қосу. Төртті және 30-ты қосқан кезде 34 және 7-ні азайтсақ 27. Яғни бізде дұрыс орындалады. Сол үшін жауап Д болады. Келесі есеп, 19-шы есеп. Мынандай фигура берілген, боялған бөлігіне сәйкес келетін жауапты табу керек. Яғни мына жақ боялып тұр бізде. Енді осы жауап, осыған сәйкес келетін жауап табу керек. Бізде былайынан санаған кезде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 бар. Соның нешеуі боялды? 8-і боялды. Яғни 10-нан 8 боялған. Және тігінен санап көрейік. Тігінен санадық, енді көлденең санап көрейік. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу, 8, 9, 10. Соның нешеуі боялған? 6-ау боялған. 10-нан 6. Демек 2-еуінің көбейтіндісі жауап болады. 10-нан 8 және 10-нан 6. А нұсқасы дұрыс, Б нұсқасы қате, С нұсқасы қате, Д нұсқасы қате. Жауап А болады. 20-шы есеп. 2013 санының бөлгіші бола алмайтын сан. Бола алмайтын, бөлінбейтін деген. Бөліп көрейік 2013-ті 73-ке. Так, біз 2-ден береміз. 146. Азайтқан кезде 5. Және... Так... 19 қалды. 5. 55. 3-ті түсіреміз. Және бізге... Так, 7-ден беру керек. 1, 49, 51, 42 қалды қалып қойды. Яғни бізде мына сан бола алмайды, 2013 санын бөле алмайды деген сөз. 2013 саны бөле алмайды деген сөз. Бізге осы жауап болады. 2013 саны 3-ке бөлінеді, себебі цифрлардың қосындысы. 2, 0, 1, 3-ті қоссақ 6 шығады. 11-ге бөлінеді, 2 мен 1-ді қосамын, 3, және 0 мен 3-ті қосамын, 3. Екеуі тең болса, олар 11-ге бөлінеді. Тақ қатарлар мен жұп қатарлардың қосындысы тең болу керек. 61-ге бөлінеді демек, тексеріп көрейік. 2013 санын 61-ге бөлеміз. 3-тен берейін. 183 азайтқан кезде 11-ден азайтамыз, 8 шығады және 1 шығады. Қайтадан 3-тен берсек 183 шығады. Демек қалдық 0, онда бөлінеді. Онда бөлмейтін жалғыз сан
bize 73 tane. Kelesi 21. hesap. 2 men 3 ke, yani 2, 3, 4 ke bölünetin en kişi sanların kosunsa. 2 men 3 ke bölünetin en kişi san, 2 oyası 2 evinin bizde 12 emes 6 degen san. 2 sanın ortak kubitkisi bulmasa, demek 2'nin kubitkisi alğa buladı. 6 degen san. Al 2'nin 3'ten jene 4'ten en ülken kubitkisi 4'ten eseliklerini tekstirsek buladı. 4 bizde böl almaydı. 4'te 2'ye kubitsek 8 2'ni bölet, bırak 3'te bölmeyd. 3'ke kubitsek 12 3'ün de bölet. Demek en kişi bölgüs ol 12 bolıp tır. Sonda bizde, yani biz 2 oyesini tabamız. 2 oye 2 men 3'ten bolıp bizde 6 ekin. 2 oye 2, 3, 4'ten bizde 12 ekin. Osı 2'nin kosınısı deyit. 12 men 6'nı kosu şeremiz. Cevap 18 boladı. Kelesi 22 hesap. Әріптер берілген A бөлінген B, қосылған C бөлінген D, қосылған E бөлінген F. 1, 2, 3, 4, 5, 6 сандары сәйкес келетін осы өрнектің ең үлкен шешімін табыңыз. Сан ең үлкен болу үшін астындағы сан ең кішкентай, үстіндегі сан ең үлкен болу керек. Яғни, мына жерге мен 1-ді қойсам, мына жаққа ең үлкен санды қоямын, осы 6 санның ішіндегі. Мына жерге 2-ні қойсам, келесі үлкен санды қоямын. Мына жерге 3-ті қойсам, қалған 4-ші санды қоямын, 6-ші санды қоямын. Сонда осы есепті біз шығарамыз енді. 1-ден 6, қосылған 2-ден 5, қосылған 3-ден 4. Сонда бізде бөлімін келтіреміз, яғни 6-дан береді, мына жаққа 3-ден береді, мына жаққа 2-ден береді. Бөлім 6-ға келді. Алымы 6 көбейтілген 6 36, 5 көбейтілген 3 15, 4 көбейтілген 2 8. 6 36'a 15'i kossak 51, yani 8'i kossak 59. 59 bölüngen 6. Biz 59'da 6'a bölüp alamız. 9 çıkadı. 9'dan 6'dan. Kazır 54 bolıp tır kubitinsi. Bizge 5 kerek 59 bolu üçün. Demek cevap B boladı. En ülken şeşimin tabu üçün. Bölümündeki san en kişkentay. Alımındağı san en ülken bolu kerek. Kelesi 23 hesap. Көрсетілген жауаптардың қайсысы дұрыс көрсетілген? Бізде 10 шығу үшін біз 1-0 болған үшін 1 рет көбейтеміз. Яғни өтірді 1 рет жылыстамыз. Сонда бізде 28 емес, 2.18 шығады. Мынау бізде қате. Келесі 100 дегенде 2-0 болған үшін өтір 2 рет жылжиды. Сонда мына жаққа келеді. Яғни 2-нің артына. Сонда 282 шығады. Дұрыс. 10 деп тұр, 1-0 бар, 1 рет көбейтіледі. Өтір 1 рет жылжиды. Сол кезде 28.12 дұрыс. Келесі 100 деп тұр, 2 рет жылжиды тұр. Демек жауап 0.8 болу керек. Мына жақта қате. Келесі 1000 дейді, 3 рет жылжиды. 1, 2, 3. Бізде 2828 шығу керек. Дұрыс жауап. Келесі 1000 дейді. Мына санды біз қалай көбейтеміз 1000-ға? Яғни 2.8 деп қояйын. Өтір неше рет жылжиды? 3-0 болған үшін 3 рет жылжиды. 1, 2, 3. Және бос орындарды біз толтырамыз. Яғни 2, 8. Мына 2 жер бос, 2, 0 жалғанады. Сонда 2800 шығу керек. Мынау қате. 280 шығып тұр. Бізге дұрыс көрсетілгендер нешеу дейді? 1-еу, 2-еу, 3-еу ғана дұрыс. Демек жауап Д болады. Келесі 24-ші есеп. Өсу ретімен орналастырыңыз. Бізде берілген сандар 2-ден 3, 3-ден 4, және 6-дан 5. Енді біз бөлімін келтіріп аламыз. 6-ға мына жақта 3-ке көбейтемін, мына жақта 2-ке көбейтемін. Мына жерді 1-ге көбейтемін. Сонда бөлімі 6-ға келеді. Енді қандай сандар шықты жазайық? 9, 6-дан 8, 6-дан 5, 6-дан. Осы сандардың ішінде ең үлкені бізде 9. Сосын 8, сосын 5. Демек бізде былай қарайды. Яғни мынау бірінші тұрған сан А, екінші тұрған сан Б, үшінші тұрған сан С. Сонда А үлкен Б-дан, Б үлкен С-дан. Жауаптардың ішіне өсу ретімен деген үшін біз керісінше жазамыз. Яғни С кіші Б-дан, кіші А-дан. Сонда жауап бізде С, Б, А деген нұсқа А болады. Келесі А үлкен
A kişi B'dan dedi. S kosulgan 1 tem boladı A'a dedi. D ülken B'dan dedi. Kaysısı kate eken tabıñız? Mına jaqqa kez kelgen sandarды koyup körek. Mısalğa S'nın ornına men 1-di koysam A degen bizde 2 çıkadı. A'nın ornına 2 koysam B odan ülken bol kerek 3 bolsın. B'nın ornına 3 koysam D odan ülken bol kerek 4 bolsın. Endi osını men tömende berilgen nuskalarga koyam. Bizde B degen san o bizde 3, D degen san bizde 4. Sonda burs bu çek çıktı mı? Ya, A nuskası dırs. Bizge katesi gerek. Ar qaray jüremin, S degen san bizde 1, B degen san bizde 3. 3'ten 1, dırs bu çek pa? Ya, dırs. Kelesi, A degen san bizde 2, B degen san 3, S degen san 1, B degen san 3. 3'ten 2, 3'ten 1'den ülken deydi. Dırıs. Demek D nuskası kate bolayın dep turgan sıyaqtı. Tekserik. S degen san bizde 1, B degen san bizde 3, A degen san bizde 2, B degen san bizde 3. Tamba osay tur. 3'ten 1, 3'ten 2'den ülken deydi. Mına kate. Bizge katesi gerek, cevap D boladı. 26-cı esep. Her sahinadağı sandarın kosınısı 55 dedi. Bize 2 sahina berilip dur. Sonda her kaysının kosınısı 55 boladı. Demek ben birinci sahinadan yazıp alayım. A'dan bastap bulayqara ayın alayım. A kosılgan 8, kosılgan B, kosılgan 11, kosılgan 9, kosılgan 9. Tem boladı eken 55'ke. Kelesi 2-ci sahinadan yazıp alayım. B'dan bastap ayın alayım. B kosulgan 7, kosulgan 2, kosulgan 13, kosulgan 14, kosulgan 11, tem boladı eken 55'ke. B sahinasına aynalıp çıktım. Jäne A sahinasına aynalıp çıktım. Sol kezde bizde ortak B jäne 11 degen sandar boldı. Endi osı jerden men esepteymin. Äriptärdi kosuğa bolmaydı, bilemiz. Demek A kosulgan B bolıp qaladı birinci sahina, jäne sandardı kosayık. 11 мен 9-ды қосам 20, 20-ға 9 29, 29-ға 8 37. Тең болады 55-ке. Енді астындағы сахинаны шығарамын, екінші сахинаны. B деген әріп бар. Қосылған тек қана сандар. 7 мен 13-ті қосам 20, 20-ға 2 қосам 22, 22-ге 14 36, 36-ға 11 47. Тең болады 55-ке. Біз B сахинасынан B деген әріпті тауып алуға болады, яғни екінші сахинадан. Демек B деген әріп бізде 55 азайтылған 47 тең болады 8-ге. Ендіше мынау теңдеуге біз ол 8-ді қоямыз. Яғни A қосылған, мына B-ның орнына осы 8-ді қойып кетеміз. Қосылған 37 тең болады 55-ке. Сонда A қосылған екі санды қосайық. 45 тең болады 55-ке. Onda A degen san 55 azaytılgan 45. A degen san bizde 10 eken. Cevap S nuskası. Kelisi mınanday esepte misalga bizge belirse 3 kosulgan 3 kosulgan 3 kosulgan 3 deşege teng dese biz 12 deymiz. Biz onun oñay jolu bir sandı alıp neşeu berildi? 4'e berildi. Soğan köbeyte salsak bolat. Olay da 12 şıkadı. Demek bizde mına esepte şıxarı üçün 2003 degen san neşe ret berildi, soğan köbeytiledi. 1 ret, 2 ret, 3 ret, 4 ret, 5 ret berildi, neşe köbeytiledi. Bölüngen 2003 san astında bölümünde neşe ret berildi, 2 ret berildi, 2 köbeytiledi. Sonda mına 2 sandı qısqartuğa boladı. Demek cevap bizde 2'den 5. Cevap D. 28-ci esep. Berilgen amaldardı qatar men orındaydı. Ötken qosu azaytu qaysı birinci gelse sol orındaladı. Birinci mına ikeni orında bolamız. 21 bütün 15'ten 4 qosılgan 1 bütün 6'dan 6'dan 5. Bölümün biz 30'a keltiremiz. 2 beremin jäne 5 beremin. Sonda mende şıqadı. Bütün bölüklerin qosıp alayın. 22 bütün 30'dan 8 kosulgan 25. 8 kosu 25 degen bizde 33 boladı.
22 bütün 30'dan 30 çıktı. Şimdi osı cevaptan 22 bütün 30'dan 33'ten ben azaytamın kelesi sandı. 9 bütün 30'dan 7'ni. Birisini antik seremiz 33 bin 7 azaytıladı mı? Ya. Demek azayta vergi boladı. 22 bin 9 azaytamız 13 bütün bölümü 1 dey 30. Alımın azaytkan kezde 33 bin 7 azaytkan kezde 26. Şimdi ana şaqta bizde kısqaratın sandar çıktı. Kısqartuğa boladı. 13 bütün 2 kısqartsam 13, 2 kısqartsam 15. 13 bütün 15'ten 10 çıktı. Şimdi oğan biz kosumuz gerek 6 bütün 24'ten 7'ni. 13 bütün 15'ten 13'ke kosamız 6 bütün 24'ten 7'ni. Bu yerde biz 24 bin 15'ten ortak eseligin tabımız gerek. Ol bizde 5'ke nemese 0'ge ayaqtalatın san. Sol üçün men 24 sanı 5'ke köbeytip köremin. 120 sanı 15'e de bölet demek. 5'ke köbeytsem 120, 8'ke köбейсем 120. Ең кіші орта еселігі 120 екен. Енді біз мынаны ашып жазайық. 13 бүтін 120-дан 13 көбейтілген 8 104 қосылған 6 бүтін 120-дан, яғни 5 көбейтілген 24 120 ғой. 5 көбейтілген 7 35. Бүтін бөліктерін қосып аламын. 19 бүтін 120'dan 104 kosulgan 35 139. Demek cevap da izleyemin bizde yok. Barlığı 20-25 bütün bolıptır. Sol için ben nazarda 120'dan 139 ülken bolgan için biz bunu tağda arlasan kaynaldıramız. Yani 1 bütün naraka kosuladı. Sol kezde 19 emes 20 bütün bolıp ketedi 120'dan. Şimdi kesinşe 2'nin azaytınsın yazı gerek. 19. Sonda cevap bizde B boladı. 29-nı esep. Tak. Bizge A'nı tabu üçün 0.4 pen 0.3'ni köbeyt deydi. 0.4 pen 0.3'ni köbeytemiz. Енді B'ны табу үшін бізде мына екеуін бөл дейді. Сонда B шығады екен. 2.7 мен 0.3-ті бөлгенде 9 болады. 27 мен 3-ті бөлген сияқты 9 болады. 9-дан 0.3-ті азайтқан кезде 8.7 болады. Енді B әрпін, C әрпін және A әрпін таптық. Бізге айтады: A мен C-ны қосып B-ға бөл дейді. A мен C-ны қосып B-ға бөл. Демек 0.12 мен 8.7'ni qosib 9-ga bo'lsin deydi. Sol kezde bizde ötürden keyingi sandarni sanaymiz. Ötürden keyin 2 san, ötürden keyin 1 san. Biz 2 sanga to'xtaramiz qosuv azaytuv o'rindagan kezde. Sol kezde bizde chiqadi butun bo'liklarning qosinchisi 8 yani 12 men 70'ning qosinchisi 82 bo'lingan 9. Mana sanni chiqaruv uchun biz ötürden keyin 2 san bo'lsa, ötür qo'yib 2 san yozamiz. Сол кезде үтірден кейінгі сандар бірдей болған үшін біз бұл сандарды үтірді алып тастасақ болады. Яғни 882 және 900 дейміз де үтірді алып тастасақ болады. 2-ге қысқартамыз. 9 деген санға бөлінеді екен. Өткені 8, 8 және 2-нің қосындысы 9. 9-ға бөлген кезде 100, 9-ға бөлген кезде 98 болады. Яғни жауап 100-ден 98. Яғни біз оны 0.198 деп жазамыз. Жауап Б. Келесі 30-шы есеп. 7 таңбалы мынандай бір сан 6-ға қалтқысыз бөліну үшін орнына үшбұрыштың қандай санды қою керек дейді. 6-ға бөліну деген 2 және 3-ке бөліну. Біріншіден 2-ке бөліну қасиетін тексереміз. Жұп сан, яғни дұрыс. Енді 3-ке бөліну қасиетін тексереміз. Яғни 8-ді, 4-ді, 5-ді, 7-ні, 1-ді, 2-ні және 3 бұрышты қосамыз. Бұдан шыққан сан 3-ке бөліну керек. 12, 17, 24, 25, 27 және 3 бұрыштың қосындысы
3'ke bölünü gerek. Sonra 0'den başlayıp tekserim. 0'ı koyuğa boladı. Ötken 27 qosu 0 3'ke bölünet. 1'ı bolmaydı, 2'ni bolmaydı, 29 3'ke bölünmeydi, 3'ti boladı. 30 3'ke bölünedi. Arası 3 aralık bolğan üçin 3 qosa bersek boladı bulay. Demek cevap 0 3 6 9 s boladı. Kelesi 31 периметрдин табыңыз дейді. Периметр деген ABC үшбұрыш берілсе, үш қабырғасын қосады. Сонда бірінші қабырғаларды қосып алайын. 12,56 16,28. 6 мен 8-ді қосамыз. 4 бір ойда 5 пен 2-ні қосамыз. 7 және ойдағы мен 8 2 мен 6-ны қосамыз. 8 1 мен 1-ді қосамыз. 2 28,84 шықты. Және мен оған 3-ші санды қосуым керек. 23,63-ті. 4 пен 3, 7, 8 пен 6, 14, 1 ойда. 11 ойдағы мен 12, әлі 1 ойда. 4 ойдағы мен 5 болады. 52,47, жауап А. Келесі 32-ші есеп. Бізде бөліктерді табу керек. Мына жақта бізде 1 бүтін бөлік берілген, 1 бүтін бөлік. Және 1 bütün bölüktün 10'dan 7'si boyalgan. Demek 1 bütün jäne 10'dan 7. Ekinşi surette bizde 10'dan 4'ü boyalgan. Üçinşi surette 1 jäne 2 bütün 2 bütün berilgen, 1 bütün berilgen, tağı da 1 bütün berilgen jäne 10'dan 1'i berilgen. Sol kezde bizde mına jaqqa qosuwdy orundoo kerek. 1 bütün 10'dan 7. Biz onu 1 bütün 10'dan 7 osılay yazıladı. 0 bütün 10'dan 4. 0 bütün 10'dan 4. Jäne anajaqta 1 bütün jäne 2 bütün 2 bütün 10'dan 1 degen osılay yazıladı. Sonda cevap bizde S boladı. Kelesi 33-ci esep. 3'te 8'ge bölgende mınanday san çıkat deydi. A bütün B, C, D. 3'te 8'ge bölüp alamız. 7 жатқан үшін 0'den береміз. 0'ді азайтамыз. 3. 0 түсіремізді 3'ten береміз. 24'ті азайтамыз. 6. 0 түсіремізді 7'den береміз. 26'ını азайтамыз. 4. 0 түсіремізді 5'ten береміз. 40'ті азайтамыз. 0. Демек 0,375 шықты. Мына жаққа қойсақ орнына 0,375. А деген әріп бізде 0. B деген әріп 3, S деген әріп 7, D деген әріп 5 шықты. S деген әріп 7, демек 7-нің квадраты. B деген әріп бізде 3, демек 3. Онда бөлу амалындағы қалдықты табыңыз дейді. 7-нің квадратын 3-ке бөлгенде, яғни 49-ды 3-ке бөлгенде, неше қалдық қалады сонда бұл керек. 49-ды 3-ке бөлеміз. 1-ден береміз, 3-ті азайтамыз. 1, 9, 19. 6-тан береміз, 18-ті азайтамыз. 1. Бұл да қалдық біреу. Демек, Б болады. Келесі есеп. Мына есепті шығару керек. Бұл жақта бірінші берілген жазып қой. 15 бөлінген 0,3. Минус 3 квадрат деген 9. 0,225. Бізде мынандай ереже бар. Егер де мен үтірден кейінгі сандарды бірдей қылсам, оны үтірсіз жазуға болады. Демек, үтірден кейін сан бір сан тұр, үтірден кейін бір сан қоям. Сонда үтірден кейін бір сан бар, мына жақта да бір сан бар. Үтірден кейін үш сан тұр, үтірден кейін үш сан қоям. Яғни ол сан бізде обязательно 0 болу керек. Өйткені 15 бүтін 0 және 15 деген екеуі бір сан. Ендеше біз осылай жазып болғаннан кейін үтірсіз жазсақ болады. Яғни 150 және 03 деген 3. 9000 және 225. 0225 ол 225. Енді қысқаратындары болса қысқартамыз. 1 және 50. 9000-ді 225-ке бөліп алу керек. 4-тен береміз. Так, 0, 9. Қалып қойған 0-ді мына жаққа қоямыз. Демек, мына жақта екеуін қысқартқан кезде 40 шығады екен. Сонда 50 азайтылған 40, жауап 10 болады. Келесі есеп амалды орындаңыз дейді. Бірінші көбейту амалы орындалады.
Yani 1 bütün 17'ni kubitedi 2 bütün 51'den 12'ye. Mana yerde orindab alamız en birinci. Odan keyin 2 bütün 12'ni qosamız. Birinci kubitib alayıq. 1 bütün 17 degen bizde bulay yazıladı. Kubitilgen arlasanda bir sanga aynaldırayıq. Hazır birinci yazıb alayım. Endi arlasandarda bir sanga aynaldıramız. 10'dan 17 kubitilgen 51'den 51'de 2'ye kubitsem 102, 13'de kossam 114 boladı. 102 және 114-ді. 17 мен 51-ді қысқартамыз 1 және 3. Бізде жауапта мына жақта 114 бөлінген 3 пен 10 30 шығып тұр. Осы жерде мына сан бізде 114 деген сан 3-ке бөлінеді екен. Демек 3-ке 2-ні қысқартамыз. 10 3-ке бөлген кезде 38 шығады. 10-дан 38-ді біз 38'de 10'a bölgende 3, sol için 3.18 deyip yazamız. Şimdi şey, najaqta 3.18 çıktı. Oğan 2.12'ni qossaq, cevap 6.0 boladı. Yani 38 qosu 22 degen 60. 60'ı biz 6 deyip belgileyimiz. 6.0 o. Kelesi 36'n jesep. 32 AB 4 tambal sanı 2 men 5'ke kalıqsız bölünetin bolsa, demek 2 men 5 degen üçün san 2 5'in qasiyeti bizde 0 jäne 5-ke ayıqtalu. 5-ke ayıqtalu kelmeydi, ötkeni bizge aytıp tur 2-ge de bölünet deydi. Sol üçün bizde ol 32 A jäne 0 degen san. Endişe bizde bölünetin san bolsa A jäne B sandarının en kişi mänini tabıñız. A jäne B är türlü sandar deydi. 0 degen san men özgerdi B degen san. Al A деген сан онда бізде 0 бола алмайды қайттан. Қайттан 0-ді қоя алмаймыз. Ол кезде бізде не болып қалады? Екеуі бірдей болып қалады. А мен бар түрлі болу керек. Сол үшін 1-ді қоя аламыз. Өткен ең кіші деген үшін біз ең кішкентай сандардан бастап қоямыз аға. Сонда 1 деген бізде A, 0 деген бізде B. A мен B-ның қосындысы бізде ең кішкентай 1-ге тең. Жауап A болады. 37-ші есеп. Теңсіздікті бұзып тұрған бөлшекті табамыз. Бұл жерде біз бөлімін келтіріп аламыз. 3, 2, 4, 2, 5 бізден шеге келеді. 5-тің еселіктерін тексереміз. 10 3-ті бөлмейді, 15 4-ті бөлмейді, 20 3-ті бөлмейді, 25 4-ті бөлмейді, 30 4-ті бөлмейді. Осы есептеген кезде бізде 60 деген сан шығады. Яғни 60-қа келтіру үшін 20-ны көбейту керек 3-ке, 2-ні 30-қа көбейту керек, 4-ті 15-ке көбейту керек, 2-ні 30-қа көбейту керек, 5-ті 12-ге көбейту керек. Сонда бөлімі 60-қа келеді. Енді бөлімі 60-қа келсе біз жазайық. 60-тан біріншісі 140. 60-тан екіншісі 270. 60'dan 3'üncüsü 12 kubitilgen 15. 12 kubitilgen 15. 180 eken. 60'dan 4'üncüsü 7 kubitilgen 30. 210 eken. 60'dan sonkısı 19 kubitilgen 12. Kalın tekseremiz. 228 екен. Енді осының ішінде қай санды алып тастау керек бізге? Қайсы бұзып тұр? Егер де мен 140 деген санды алып тастасам, мына жақтан ол дұрыс емес болып қалады. Ал мынаны алып тастасам, онда 140, 180, 210, 228 дұрыс болады. Демек мен екінші тұрған санды алып тастауым керек. Олса бізде жауап B болады. 38-ші есеп. Бірінші сан бізде 10-дан 7. 10'dan 7 қосылған 14'ten 9 3 квадрат деген азайтылған 35'ten 3. Мыналарды біз нешеге келтіреміз? Қандай санға келтіреміз? 35 70'ке келтіруге болады. 7'den беремін.
5'ten beremin, 2'den beremin. Sol kezde bölümü 70'e keldi. Al mında 49 kosulgan 45 azaytılgan 6 boladı. Sonda nazakta 45'e kateleşip ketip biz azaytılgan 6. 49 köbit kosulgan 45 azaytılgan 6. Sonda bizde şıkadı cevap 70'ten 94 azaytılgan 6 88. 70 pen 88'de 2'ye kısqartuğa boladı. 44 yani 35. 35'ten 44. Yani biz ol cevapta izdeyimiz. Najaqta kelmeydi, najaq kelmeydi, najaq kelmeydi cevap B. Ötkeni bunu aralıstan kaynaldıramız. 44'te 35'ke bölemiz 1 bütün. 35'ten 9. Kelisi 39'ın esep. 8 bütün. 8 köbeytilgen 10'nın 7 derecesi. 5 көбейтілген 10-ның кубы, 7 көбейтілген 10-ның бірі. Бай жасасақ болады, 8-ның артына 7 сызық қойып қоямын. Және 5-ның артында 3 сызық тұру керек дейді. 1, 2, 3 сызық 5-ның артында тұру керек. 1 сызық тұру керек 7-ның артында. 1 сызық тұру керек 7-ның артында. Және бос орындарға мен 0-ді толтырамын. Сонда 8000, 70. 8050 және 70. А нұсқасы дұрыс. 800 емес, 805 емес, 800 емес, 8050 және 70. Яғни бізде ол қалай оқылады? 80 миллион 5070. 40-ші есеп, соңғы есеп. Төмендегі теңсіздіктердің қайсысы дұрыс дейді? Дұрысын табуымыз керек. Біріншіден қарап шығамыз. 5/5/5/5 салыстырды. Bir deyip oqalğan üçün salıstırdı. 7 bütün jäne 6 bütün deyit. Nau qate. Sen 6 bütün 7 bütün ülken emes. 6 6 6 salıstırdı. Jaqsı, birinci nusqadan bastap tekserik. 5 bütün 4'ten 1, 5 bütün 2'den 1, jäne 5 bütün 6'dan 5. Bölümündegi 4 2 6 sanın neşeğe keledi? 12'ye keledi. 3 pen berem. 6'dan berem және 2'den берем. Сол кезде 3 6 10. Яғни 5/12'den 3, 5/12'den 6, 5/12'den 10 болып тұр. Яғни 3 6 10, демек, мына дұрыс орналасқан жауап А болады. Қалған нұсқаларды тексеріп керек емес, өйткені ол нұсқаларда қате шығады. Біріншісі дұрыс болса. Басқаланды қате шығады. Жақсы, назарларыңызға рахмет. Келесі емтиханда жақсылап дайындалып, жақсы нәтиже көрсетесіздер деп сенеміз.